тарих ағай сәлем сәлем достар бүгінгі тақырыбымыз қазақ жеріндегі ең алғашқы мемлекет сақ тайпасы болады сақтар туралы жазба деректерді үш топқа бөлуге болады біріншісі ежелгі парсы патшаларының тастағы сына жазбалары мен геродоттың еңбектеріне негізделген екіншісі александр македонский мен оның мұрагерлерінің жорықтары кезіндегі грек жазбалары үшіншісі орта азия халықтарымен байланыста болған өз замандастарының мәліметтеріне сүйенген грек және латын ғалымдарының жазбалары сақтар біздің заманымызға дейін бір мың жылдықта орта азия мен қазақстан жерін мекен еткен ежелгі тайпа олар ежелгі дүние өркениеттерімен қарым қатынас жасаған жалпы сақ тайпалары атауының мағынасы жайында көп пікір бар сақ сөзінің мағынасын парсы жазбаларында құдіретті еркектер деп түсіндіреді ал иран жазбаларында жүрек атты турлар дейді ежелгі грек авторлары сақтарды азиялық скифтер деп атайды сақ тайпаларының қоныстануы ғалымдар қазақстан жерін мекендеген сақтардың қоныстанған жерлерін анықтады сақ тайпалары мен тайпа одақтары негізгі үш топқа бөлінеді олардың бір тобы жетісуда тянь шань тауларында сырдария өзенінің орта ағысында тұрған сақтардың бұл түрі шошақ бөрікті сақтар яғни тиграхауда деп аталады олардың суреттері перцополдағы ксеркс сарайының қабырғаларында кездеседі олардың бет әлпеті моңғолидтық нәсіл тектес осыған қарап қалымдар жетсу аймағы монғолидтық нәсіл тараған орталықтардың бірі деп ә, байымдайды жетісу алқабы шушақ бөрікті сақтардың жиі қонстанған орталығы болған күні кешеге дейін қазақ қалқы өздерінің шошақ бөрікті қазақ біз деп атап келген екен сақ тайпалардың екінші бір ә, тобы арал теңізінің маңында сырдария мен әмударияның төменгі ағысында мекен еткен парсылар оларды теңіздің арғы жағындағы сақтар яғни парадария деп атаған сақтардың үшінші тобы Мұрғап өзенінің аңғарында өмір сүрген оларды хаома сусын дайындайтын сақтар яғни хаома варга деп атаған олар жылқының сүтінен аштып, хаоматта ерекше сусынын дайындай білген екен арал теңізінің аумағын мекендеген сақ тайпаларын жазбай деректерде апасияк дай масагет және каспилер деп атайды сонымен қатар сарыарқаның солтүстік батысын аргипелер орталығын иседондар ис мекендеген сарыарқаның шығысында алтай тауының маңында алтынды қызғыштай қорушылар деген атпен белгілі сақтардың аримаспа тайпасы қоныстанған аримаспалардың атауы алтайда алтын мен темірдің мол болуына байланыс шыққан екен сақтардың қашан пайда болғанын айттық қоныстану жайы туралы айттық енді олардың қоғамдық құрылымына тоқтала кетсек сақтардың қазақстан жеріндегі ең алғашқы мемлекет дедік яғни дәл осы сәттен бастап қазақ жерінде өз саясаты бар өз заңдары бар нағыз қоғамдық бірлестік пайда бола бастады сақ мемлекеті жоғарыда айталып кеткендей бірнеше тайпадан тұрады әр тайпаның өз көсемі яғни қазіргіше айтсақ өз әкімі болды бүкіл тайпа мүшелері сайланған тайпа көсемі бас қолбасшысы болды олар тайпаны да басқарып отырды әр көсем өз тайпасының қаруымен азық түлікпен қамтамасыз етілуін қадағалады тайпа атынан келіссөз жүргізіп немесе келісімге келіп отырды Бұлай шайтқанда тайпа үшін біра жерге баратын болған ғой сақ қоғамында әйелдердің орны ерекше болды ол туралы бірнеше ғалымдардың жазып кеткені бар соның ішінде ә, ктеси былай дейді сақ әйелдері ержүрек келеді соғыс қаупі төнген кезде ерлерімен бірге қолына қару алып жауға шабады деп айтып кеткен екен соғыс былай тұрсын тіпті кейбіреулер тайпа көсемі болып сайланған екен осы фактка байланысты мынандай қызықты бір дерек бар сақ еркектері әскери қыздарға үйлену үшін олармен төбелесетін болған иә иә кәдімгідей төбелесіп қызды жеңген кезде ғана үйленген егер қызды жеңбесе сол қыздың құлы болып қалған екен енді әскери демократияның қалай пайда болғаны жайында айтсақ сайланып қойған көсемдердің қолына азаматтық және әскери билік шоғырланды әскери жасақтар құрылды яғни әскери демократия деп тұрғанымыз бүкіл тайпа көсемінің қолында әскери билік болды сақтарды тайпа көсемі басқарды ма жоқ әрине әрбір бірлестіктің өз ханы болды хан мұрагерлік жолмен сайланды егер хан өлсе оның орнына ұлы ал кәмелеттік толмаған немесе мүлде болмаған жағдайда ханның ең сенімді әйелдерінің бірі ел басқарды хан елбасы ел мен жердің иесі бас қолбасшысы саналған ханның жанында ірі әр ірі тайпа басшылары және әйгілі батыр қолбасшылардан тұратын хан кеңесі жұмыс атқарды дәл осы сақтардан бастап малға және жеке меншік пайда болды осылай мүлік теңсіздігі шықты сақ қоғамында құл иеленушілік саясаты болды яғни олар соғыста сақтардан жеңілген тайпаларды өздеріне құл қылып алады осы кездерде құлдардың көбі еркектер болған екен сонымен сақ қоғамда өмір сүрген адамдар туралы айтатын болсақ олар үш топқа бөлінеді жауынгерлер абыздар және малшылар мен егіншілер әрбір қоғамдық топтың дәстүрлі өз түсі болады жауынгерлердікі қызыл абыздардікі ақ өзгелердікі сары және көк сақтар негізі мал шаруашылығымен айналысқан екен негізгі кәсіптері сол болған ғой құрметті достар осымен біздің тақырып аяқталды бізге міндетті түрде лайк басып асындағы комментарий бөліне өздеріңіздің осы сақтар туралы ойларыңызды жаза кетіңіздер тарих ағай сіздер жасы көрет. сау болыңыздар тарих ағай